Елбасы жүлдесі сарапқа салынатын Қазақстан барысы турнирінде арқа аймағының намысын арқалаған қос палуан аттанды. 7-ші мәрте жалауы желбірейтін байрақты бәсекенің финалдық кезеңінде Қарағанды облысының абыройын Асыл Барменов пен Ержан Шынкеев қорғайтын болады. Спортшыларды бүгін аймақ басшысы Ерлан Қошанов арнайы қабылдап, жылдың басты додасынан жүлделі оралуларын тіледі. Сәуір айында өткен сарырқа барысында топ жарған қос палуанымыз негізгі жаттығу жиындарын аяқтап Астанаға жол жүруге дайын тұр. Жылдағы дәстүр бойынша спортшыларды ресми шығарып салған облыс әкімі Ерлан Қошанов байрағымызды көкке көтерген азаматтарымызға қолдау көрсету басты парызымыз деп сәттілік тіледі. Біздің облысымыздың, біздің еліміздің сол намысын қорғауға жатыстыр ғой. Бәрі Қазақстанның намысы ғой, бірақ сонда да біз осы өңір сіздерді жеңіс күтеміз. Екіншіден, осы залда осы біткеннен кейін мен сіздерді мына екі азаматты құттықтайтын жағдай деп ойлаймын. Сондай-ақ аймақ басшысы қазақы жоралғы бойынша додаға аттанып бара жатқан қос мықтының иығына қасқыр терісімен ойлы шапан жауып батасын берді. Асыл Барменов осымен 6-шы мәрте Қазақстан барысы жобасының ақтық сайысында бақ сынағалы тұр. Қарсыластарының арасында Алсай деген лақабатпен танымал Асыл 2014 жылы күміс белбеуге ие болған. Соңғы жылдардағы бағы келіспей жүрген палуан бұл жолғы финалда барымды саламын дейді. Қарсылас таңдайтында не емес, қазір барлығы өйткені әр өңіректің әр өзінің мықты балуандар келіп жатыр. Қазіргі таңда әлі де жас балуандар келді, қазір қосылып жатыр. 11 балуан қосылды, жартысы қосылды деп айтуға да болады. Енді бақ пен бап шабатын болса, Құдай қаласа жүлделі орыннан көрінеміз деп ойдамыз. Енді басты мақсат алтын белбеуді осы сарыарқа өңірегіне ақ белбеу. Араға жылдар салып сарырқа барыс атағын қайтарып алған жерлесіміз Ержан Шынкеев 2010 жылға Қазақстан барыс жарысында басы дауға қалып 2 жылға қазақ күресінен шеттетілген болатын. Сонда да өкпе ренішін сабырға жеңдірген палуанымыз биылғы турнирде фавориттердің бір ретінде танылып отыр. Енді ол жаңағы әрбір сәттер әртүрлі болады ғой, енді жаңағы болмай жатыр, болмай қалды. Енді Алла қаласа бұл жерде жаңағы жеребе жылдос болса, енді бір Алла өзі қолдаса, ол жеребеге де қарамайды. Оны енді өзіміздің енді ойымыз бойынша енді Қарағанды облысына биыл Алла қаласа салып береміз алтын белбеуді. Естеріңізге сала кетейік, елбасы жүлдесі сарапқа салынатын Қазақстан барысы турнирі 2-ші шілде күні Барыс Арена спорт кешенінде өтеді. Бүгінде облысымыздың 14 облысы мен Астана және Алматы қалаларынан үздіктердің үздік атанған 34 палуан шешуші сынға қасқыр терілерін арқалап сақадай сай тұр. Ал ең үлкен облыстың намысын арқалаған қос палуанымыз кем дегенде жүлделі үштікке ілігуді мақсат етіп отыр. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.